жалпы соңғы кезеңдегі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бір тұғырнамалық және бағдарламалық дүниелерді қоғамның талқылауына шығарып сөйтіп бекітілуі үшінші форумда. Бұл мүфтияттың жаңа кезеңін көрсетеді. Өйткені әр кезеңде уақыт, заман бір сын қатерлер түсініп отырады. Бұны орыс тілінде вызовы дейді. Соған қалай жауап береді? Соған қандай мүмкіндіктер бар соны шешудің, соның алдын алудың, сауықтырудың деген секілді. Осы мәселеде жеті рухани жеті қазық жалпы Қазақстан мұсылмандарын 73%-дан асқан Қазақстан ислам дініндегі азаматтардың басын біріктіріп, жаңа бір идеяға, жаңа мұраттарға жетелейді деп есептеймін. Білімділік, бірлік, зиялылық, отаншылдық, басқа да басқа ұғымдардың бәрі, қадау-қадау ұғымдардың бәрі де бізді топтастыра түседі.